Бәріңе сәлем достар, сіздермен мәңгілік футбол арнасы. Біз сіздермен футбол әлемінің соңғы жаңалықтарымен бөлісуге дайынбыз. Бүгінгі видеоның басты жаңалықтары. Тоттенхэмнің керемет трансфері. Салах келісім шартын ұзартты. Де Йонгтың таласына Челсиде қосылды. Арсенал Серж Гнабриді Лондонға қайтарғысы келеді. Осы және өзге де жаңалықтар бүгінгі видеода. Достар, бізге қолдау көрсеткіңіз келсе, лайк басып, каналға тіркелсеңіз жеткілікті. Біз видео шығаруды тоқтатпаймыз. Олай болса, көп созбайық, біз бастаймыз. Итальяндық бақтың хабарлауынша, осы жазда Ювентуске ауысатын француздық жартылай қорғаушы Поль Погба қарт сеньордың құрамында қандай нөмірде өнер көрсететінін шешті. Дереккөздің хабарлауынша, француз 10-шы нөмірде ойнайтын болады. Бұған дейін 10-шы нөмір Пауло Дибалаға тиесілі болған. Аргентиналық қазір еркін агент статусымен командасы жүр. Барселона Люка де Йонг пен Адам Трауренің кететінін хабарлады. Екі ойыншы да клубта жалға ойнаған. Голландиялық PSV-ға Трауре Вулверхэмптонға қайтарылады. Альваро Марата Ювентусте жалға алу мерзімін аяқтады. Туриндіктер ойыншыны 35 миллион еуроға сатып алудан бас тартты. Маратаның Атлетико Мадридпен келісімшарты бар. Бұл ретте Диего Симеоне клуб басшылығына испандықтың керек емес екендігін хабарлады. Ойыншыны сатып алғысы келіп отырған клуб жоқ. Британдық бақта Арсеналдың испандықта сатып алғысы келетіндігі хабарланған. Бірақ лондондықтар қазір басқа үміткерлерді қарастырып жатыр. Ли Фигаро басылымының хабарлауынша, Неймардың енді PSG-мен 2027 жылға дейін келісімшарты бар. 1 шілдеде бразилиялық PSG-мен келісімшартын ұзартты. Бұған дейін футболшы клуб президенті Насер Аль-Хилайфимен жанжалдасып қалған. Клуб басшылығы ойыншының футболға көбірек көңіл бөлгенін қалайды. Гол басылымы Дембеле мен Барселона өкілдері арасындағы келіссөздер туралы соңғы мәліметтерді жариялады. Барселона соңғы ұсынысын өзгертпейді. Клуб Дембелеге Фатиден артық жалақы төлеуге дайын емес. Барселона француздың жалақысын 40%-ға қысқартқысы келеді. Дембеленің өзі Барсамен келісіп, клубта қалғысы келсе, ойыншының агенті басқа клубтармен келіссөздер жүргізуде. Қақпашы Адриан Анана Миланның Интеріне ауысты. Бұл туралы миландықтардың баспасөз қызметі хабарлады. Интер африкалық қақпашының еркін агент ретінде командаға қосты. Бұған дейін камерундық Амстердамның Аяксында ойнаған. Оның миландықтармен келісімшарты 5 жылға есептелген. АЕС басылымының хабарлауынша, Марко Асенсио Реал басшылығымен кездесті. Мадридтіктер ойыншыға 2023 жылдың жазына клубтан кетуге болатындығын хабарлады. Бұл ретте Асенсиоға қысым жасалып жатқан жоқ. Марка қашан кететінін өзі шешеді. Карло Анчелотти келесі маусымда ойыншыға үміт артып отыр. Daily Express басылымының хабарлауынша, Джесси Лингард Тоттенхэмге еркін агент статусымен ауысуы мүмкін. Бұл ретте шпорлар Лингардты команданың негізгі ойыншысы ете алмайды. Клуб бұған дейін Ришарлисонды қатарларына қосқан болатын. Бұл шабуыл шебінде үлкен бәсекелестік тудырып отыр. Фабрицио Романо әлеуметтік желіде Манчестер Юнайтед формасымен Тирел Маласияның суретін жариялады. Ресми түрде ойыншы дүйсенбі күні таныстырылуы мүмкін. Маласия PSV-ның сол қапталындағы қорғаушы. 25 жастағы футболшы 15 миллион еуроға бағаланып отыр. Маласия Лионға ауысуға жақын еді. Бірақ Тен Хагпен сөйлескеннен кейін Манчестер Юнайтедті таңдады. Барселона Камп Ноу атауын өзгертетінін жариялады. Арена енді Spotify Camp Nou деп аталады. Музыка тарататын платформа клубтың серіктесі болды. Келісімшарт бойынша стадионға компанияның аты беріліп, Барселонаның барлық ойындарында тікелей эфирде демеушінің жарнамасы шығып отырады. Барселона жаңа серіктестер есебінен кейбір қаржылық мәселелерді шешеді. Қазіргі уақытта жалпы қарыз миллиард еуродан асады деп хабарлануда. Ендігі кезекте басты жаңалықтар. Daily Express басылымының хабарлауынша, Челси Фрэнки де Йонгтың айналасында болып жатқан жағдайды бақылауда ұстауда. Манчестер Юнайтед бірнеше аптадан бері Барсамен және де Йонгпен келіссөздер жүргізуде. Және әлі бір шешімге келген жоқ. Дереккөздің хабарлауынша, Челси қызыл сойқандардың сәтсіздікке ұшырағанын күтіп отыр. Қазір де Йонгтың айналасында болып жатқан жағдай жайында ештеңе айтуға болмайды. Кеше ғана Марка басылымы де Йонгтың MU-ге ауысуға көнгенін хабарласа,
Бүгін британдық беделді басылым Daily Express бұл трансфер сәтсіздікке ұшырағанын мәлімдеді. Голландиялықтың басты талабы команда Чемпиондар Лигасында ойнауы керек. Тен Хаг Эмюді өз қолына алғаннан кейін трансфердегі басты мақсаты етіп Де Йонгты таңдады. Ал Де Йонг болса өзінің бұрынғы жаттықтырушымен кездесуге асығып отырған жоқ көрінеді. Кейбір басылымдардың хабарлауынша Эмю Барсамен ойыншыны 65 миллион еуроға сатып алуға келісіп қойған. Егер бұл жарысқа Челси қосылса, манчестерліктердің голландиялықты сатып алуға деген мүмкіндіктері әлдеқайда азаюы мүмкін. Көп журналистер Де Йонгтың Олд Траффордқа ауысатынына сенімді. Бірақ The Guardian басылымының хабарлауынша Томас Тухел Де Йонгты өте жоғары бағалайды. Және голландиялықты Стэнфорд Бриджге алып келу үшін ойыншының кез келген шарттарына келісуге дайын. Көктер жартылай қорғанысын күшейтуді көздеп отыр. Ортада ойнайтын Нголо Канте және Жоржиньо қартаюда. Екінші жағынан олардың келісім шартының бітуіне аз қалды. Лондондықтар жартылай қорғанысқа тағы бірнеше жас ойыншыны сатып алуы мүмкін. Daily Mail басылымының хабарлауынша Арсенал осы жазда Баварияның жұлдызы Серж Гнабриді сатып алуы мүмкін. Канонерлер Лидс шабуылшысы Рафиньяға қызығушылық танытқан. Бірақ бразилиялық Барселонаға ауысуды жөн көрді. Гнабридің Бавариямен келісім шартының аяқталуына небәрі 12 ай қалды. Сондықтан мюнхендіктер ойыншыны арзан бағаға сатуы мүмкін. Неміс 2011 жылдан 2016 жылға дейін Арсеналда 5 жылын өткізді. Және қазіргі канонерлердің бапкері Микел Артетамен бірге ойнаған. Гнабри мен Бавария арасында келіссөздер жүруде. Бірақ екі тарап көп сұрақтарда келісімге келе алмай отыр. Бавария баспасөз қызметінің хабарлауынша, егер мюнхендіктер Гнабримен бір келісімге келе алмаса, онда ойыншыны осы жазда сатуға мәжбүр. Ливерпуль жанкүйерлері енді тыныш ұйықтай берсе болады. Мохамед Салах мерсисайдіктермен келісім шартын ұзартты. Егер өткенге көз жүгіртсек, мен Ливерпульге келгенде клуб көп жүлделер жеңбейтін еді. Мен әрқашан айтамын, бұл клубқа жеңістерге жетіп, кубоктарды көтеру үшін келдім. Жаңа жеңістер мен жаңа жетістіктер біздің келесі маусымдағы мақсатымыз, деді Салах өз сұхбатында. Келісімге қол қойғаннан кейін Салах АПЛ-дың ең жоғарғы жалақы алатын ойыншысы атанды. Британдық бақтың хабарлауына сенсек, Салах жаңа келісімшарт бойынша енді аптасына 460 мың еуро жалақы алады. Екінші және үшінші орында 385 мың еуро жалақы алатын Криштиану Роналду мен Кевин Де Брюйне орналасты. Салах сөзсіз жалақысының өсуіне лайықты жұмыс атқарды. Мане де өзінің жалақысын өскенін қалаған. Бірақ Ливерпуль Салахты таңдады. Тоттенхэм соңғы жылдардағы ең жарқын трансферін жүзеге асырды. Шпорлар Эвертон шабуылшысы Ришарлисонды сатып алды. Бразилиялықтың келісімшарты 2027 жылға дейін жарамды болады. Келісімшарт жайлы басқа ақпараттар әлі жарияланбады. Өзімнің үйімдей болып кеткен командамен, мені жылы қабылдаған жанкүйерлермен қоштасу өте қиын. Сіздерге алғысымды сөзбен жеткізе алмаймын. Бәріңізді жақсы көремін, деді бразилиялық. Трансфердің құны бонустарды қосқанда 60 миллион фунт стерлинг болды. Бұл ақшаны евроға айналдырсақ, Тоттенхэм бразилиялық үшін шамамен 70 миллион еуро төлейді. Ришарлисонға Тоттенхэмнен бөлек Манчестер Юнайтед және Реал Мадрид таласты. Достар, бүгінгі жаңалықтар осымен тәмам. Видео ұнаса лайк басып, жаңалықтар жайлы өз ойларыңызды комментте қалдыруды ұмытпайық. Және арнаға тіркеліп жатқандарыңыз үшін көп рахмет. Ал біз қоштаспаймыз, келесі видеода кездескенше аман сау болыңыз.